Солтүстік Қазақстан облысында да су тасқынына қарсы шаралар қызу жүріп жатыр. Терскейдегі тұрғындардың хал-ахуалы қалай? Өлкедегі өзен-көлдерден келер қауіп қандай? Осы және өзге де сұрақтарға облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Сәбит Ибраев жауап береді. Сәбит Сабыржанұлы, армысыз, қазір облыстағы ахуал қалай? Қайырлы құрметті студия. Солтүстік Қазақстан облысындағы су тасқыны жағдайы департаментінде жергілікті атқарушы органдарында тұрақты бақылауында. Қазіргі таңда Сергеев су торабының бөгетінде Сергеев су қоймасының толып кетуі тіркелді. Ол 3 метр 35 сантиметрді құрады. Және де Чаглин және Селетин су қоймаларында су тасқыны жағдайына тұрақты мониторинг жүргізілуде. Солтүстік Қазақстан облысында департамент және жергілікті атқарушы органдар ұйымдары мен тұрғындар су тасқынына қарсы шараларды белсенді жүргізуде. Су тасқыны кезеңінің басынан бастап Петропавл қаласы мен облыс аудандарында 29 үй су астында қалды. 77 адам эвакуацияланып, оның 47-сі үйге оралды. 226 ауыл шаруашылығы жануарлары қуылды, оның 65-і иелеріне қайтарылды. Зардап шеккендер жоқ. Автожолдар арқылы еріген судың 25 төгілуі тіркелді, оның ішінде республикалық маңызы бар жолда 5, облыстық маңызы бар жолда 6, аудандық маңызы бар жолда 14. Арнайы белгілер қойылды. Жергілікті атқарушы органдар мен полицияның күшімен кезекшілік ұйымдастырылды. Қазіргі Солтүстік Қазақстан облысындағы жағдай осындай. Ақпаратыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Солтүстік Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Сәбит Ибраев. Хабарымызды жалғастырсақ.